Қайырлы күн, құрметті көрермен. Сәлем, достар. Сіздермен бірге тікелей эфирде Балапан телеарнасында жас ғалым бағдарламасы және де менің көмекшім әрі шәкіртім Медеу Ақылбек. Және менің ұстазым жас ғалым Мағжан Геройханұлы. Рахмет, Медеу. Енді бүгінгі бағдарламада және де басқа бағдарламаларда зерттеулер жасауға көмектескен STEM орталығына алғысымызды айтамыз. Жақсы. Енді, Медеу, мен бір нәрсені байқап тұрмын. Сен бәрі дұрыс па қал жағдайың? Жоқ. Не болды? Мен бір қабілет алған секілдімін. Қабілет? Қандай қабілет? Телекинез. Телекинез. Ол не телекинез деген? Телекинез ол ой күшімен бір нәрсені жылжыту. Көрсете аласың ба? Иә, мына қолтау, мына затты жылжытып көрейін. Жылжытып көр, жылжытып көр. О, көрдім бір нәрсені, қара. Жылжып кетті. Қане, қысыш қайттан. О, сен ба мынасы отырған? Иә. Кан, қаттырақ істе. О! Мынан сен ба сен отырған? Иә. Мәссаған, міне телекинез деген осындай нәрсе екен, иә? Аха, жақсы. Шынымен де бұл қалжың. Мен астынан мынандай неодим магниттер арқылы жылжытып отырдым. Көргеніңіздей, бүгін бізде электромагниттер тақырыбы болады. Дұрыс айтасың. Енді қысқаша ары қарай үңілместен бұрын қысқаша бейнесюжетке көңіл бөлейік, құрметті көрермен. Бір мың сегіз жүз жиырмасыншы жылы магнетизм ілімі бойынша Ханс Эрстед жаңалық ашты. Ол электрлік және магниттік құбылыстар арасында байланыс бар екенін анықтаған. Осылайша, ғылымда электромагнит термині пайда болды. Электромагнит дегеніміз өзінен ток көзін өткізген сәтте магниттік қасиеттерге ие заттарды тартатын құрал. Ол фермамагнитті өзекшеден және орамнан тұрады. Оның магниттік күші темір, болат, өзге де денелерге әсер ете алады. Ал ендігі сіздер құрметті көрермендер түсінгендей, бүгінгі бағдарлама магниттер және де электромагниттер жайлы болады. Қызық екен, ал бұл электромагниттер қалай жұмыс істейді? Мысалы, біз магнитті көрдік анау жолы болған тақырыпта. Ал электромагниттер қалай жұмыс істейді? Жақсы, өте жақсы сұрақ. Шынымен де электромагниттер қалай жұмыс істейді? Олар не жалпы? Соны түсініп көрейік кішкене. Ал енді бағана біздің қалжыңға келетін болсақ, фокусқа келетін болсақ, мен бірінші кішкентай кезде көргенде вау дейтін едім. Мәселен, газетті алатын еді, үйдегілер үлкенде сөйтіп астынан жай бүйтіп қозғалтатын еді, қызық көрінетін еді. Енді бұл магниттік өріс арқылы кейбір заттар темірден жасалған, болаттан жасалған, мысалы олар осы өріске жылжиды, иә, өріске байланысты жылжиды. Енді кішкене шолу жасайық электромагнит дегенде. Оны бастамастан бұрын бірақ қай жерде көреміз біз электромагнитті? Жарайды, тарихына тоқтадық. Қалай жұмыс істейтініне кішкене шолу жасадық. Ал қай жерде қолданылады? Сен Iron Man-ді көрдің бе? Иә, железный человек деп айтқанда қазақша темір адам. Ол темірден жасалған ба? Ол өзі темірден жасалмаған, бірақ оның үстінде киетін костюмы. Сондықтан оны темір адам дейді, иә? Темір адам. Жақсы. Сондықтан оны темір адам дейді, ал басты кейіпкердің аты Тони Старк, иә? Тони Старк, ол яғни бір ғалымның адамы, өзі сондай бір костюм ойлап табады, яғни темірден жасалған. Бірақ та ол қалай жұмыс істейді, неге оны ойлап табатын болса, сіздер көрген болсаңыздар, сол Marvel комиксі бойынша, ол Ауғанстанда жүргенде, магнит сындырып аппын, іштен кетпейді, Ауғанстанда жүргенде граната жарылады. Сол жарылыстың арқасында көкірегіне темір кіріп кетеді. Көп, анда үлкен емес, көп-көп, міне мынау сияқты кішкентай майда-майда темірлер кіріп кетеді. Сосын сол жердегі доктор алғанынша алады екен да үлкен-үлкен темірлерді, бірақ та кішкентай бөліктер қалып қалады. Есіңде ма сол кез? Иә. Жақсы. Сонда ол жүрекке барып қалмау үшін ғылым оны алып шығады. Қалай алып шығады? Ол Тони Старк одан, яғни Iron Man біздің темір адам, сұрағанда бұны қалай алып шықтың деп. Онда ол электромагнитпен деген. Жақсы, бірақ ол алып шықпайды. Ол жерде Тони Старк мына жерде тұрады, өзі жасайды, кейін термоядерлық реактор салқын синтездегі. Біздің мәселе ондай нәрсе жасау емес, себебі ол кішкене фантастика, бірақ та біздің қолымыздан келетін нәрсе ол электромагнит. Сол Тони Старктың кеудесінде электромагнит болады. Ол не үшін жасалады? Себебі ішінде кішкентай андай темірден жасалған заттар жүрегіне жетпеу үшін оны тоқтатып тұрады. Қазір мысалы әлі кезге дейін көзге операция электромагнитпен жасайды. Мәселен, андай цехта, заводта істеп жүрген адамдар бар ғой мысалы. Бұрын көзіне кішкентай темірден жасалған заттар кіріп кететін болса, ең тиімді тәсілі қолмен бүйтіп шұқылап алу емес, электромагнитке қойып, сол электромагнитпен тартып алады екен. Түсіндің ғой? Қолданысы қай жерде екен?
Жақсы. Енді, сіздер құрметті көрермен осы көрген мәселе бойынша, айтылған заттар бойынша сұрақтарыңыз болса, болмаса айтар нәрселеріңіз болса, тікелей эфирде бізге хабарлассаңыздар болады. Астана қаласының коды 71-72. Байланыс нөміріміз 95-55-49-95-55-99. Жақсы, күтеміз. Енді бастайық. Бірінші жасайық, сосын түсіндіремізде қалай не болып жатқан. Бізге ол үшін қажет нәрсе. Айтылғандай, темір болмаса болаттан жасалған бір зат. Мысалға алатын болсақ, шеге. Біз кішкене еп қойдық, ішінен кетпес. Және екінші мәселе, мынандай мыс сым тетігі. Мыстан жасалған. Бізде шамамен бұл жерде 90 сантиметр, 1 метр дей ғана бар. Осын аламызда біз жайлап тұрып, бір шетінен екінші шетіне орай бастаймыз. Сен осылай ұстап көмектесіп тұр, түсініп қарап тұр, себебі артынша мен саған сұрақ қоямын. Түсіндің ғой? Сен енді аған бай жерден жібере сал, жібере сал, жібере сал. Аха, осылай. Мына секілді осылай. Болады ғой сонда. Сол секілді болады, аха. Бірақ иілген. Бірақ иілген. Егер бұрап үлгерсек, осымен жасаймыз. Болмаса бұрап үлгермесек, сол жасалғанмен жасаймыз. Мәселен, бұл жерде электромагнитті өзіміз қалай жасасақ болады деген сияқты. Ал білесің бе, ең үлкен электромагнит салмағы қандай, және де қандай салмақты қолданылады, және қазір қай жерде электромагниттер қолданылады? Жоқ, білмедім. Ал қоқысты өңдеу заводын білесің бе? Иә. Мысалға, неге қоқысты өңдегенде біз пластикті бөлек қоямыз, шыныдысын бөлек қоямыз, темірлерді бөлек қоямыз. Себебі олар бірге болса, онда олар бір-бірінен өңдеу қиын болады. Өңдеу қиын болады. Мысалы, пластикті аламыз да біз жасып тастайық дейік, бірақ шыны жағылмайды ғой ондай кезде. Мысалы, шыны қалып қалады, сөйтіп шынын тазалап алсақ болады. Ал мысалы, үлкен цехтарда металды, мысалы айтайық, болмаса анандай жер қазбаларында, басқа нәрселерде саған темірді қалу керек болатын болса, мысалы айтайық, сенде құм, құмның ішінде көп темір терсек жатыр. Және конвейермен олар кетіп бара жатыр, төбесіне электромагнит қоясың да, электромагнит қоясың. Сол электромагнит барлық темірді жоғары тартып алады екен. Сол ең үлкен электромагнит, айтатын болсақ, өзінің салмағы 88 тонна, ал көтер алатын салмағы 270. Неше есе үлкен сонда? Сонда өзінің 88 дейді. 88, ал анау 270. Ал көтеретіні 270. Сонда неше есе үлкен? 4 есе, 3 есе болады. 3 есе, жақсы, 3 есе үлкен. Біздің енді электромагнит шамалы ондай қуатта болмайды, себебі ең бірінші ол басқа нәрселерге тәуелді екен, бірақ одан алдын ала хабарласқан көрерменіміз бар екен. Алло, байланыстасыз, айта беріңіз, тыңдап тұрмыз. Сәлеметсіз бе? Алло. Иә, алло. Алло. Алло, есіміңіз кім? Алло. Қай қаладансыз? Ақерке. Ақерке, сәлем Ақерке, қай қаладансыз? Сәлем. Алматы болса. Ой, Алматыға жалынды, сәлем. Енді айта бер сұрағыңды, болмаса ұсынысыңды. Сұрағым бар ма, немесе жауабым бар ма? Ең алғашқы магнитті кім ойлап тапты? Ең алға... Жақсы, рахмет, өте жақсы қызық сұрақ екен. Мүмкін электромагнит шығар, айтқаны. Мүмкін электромагнит па, жоқ әлде магнит па? Себебі екеуі екі түрлі нәрсе. Ал біз анау жолы магнит туралы айтқанбыз, сонда ең алғашқы қолданған адамда. Электромагнит. Ал электромагнит жақсы. Білесің ба сен? Сіздің жауабыңыз бар шығар, мен өйткені. Мен де білмейді екем. Сен өтпедің, ал менің есімнен шығып кеткен. Ең бірінші адам кім ойлап тапқан есімде жоқ, шынында айтсам, сондықтан ең алғашқы көмек Google сайтына кіріп, ең алғашқы ойлапты электромагнит кім ойлап тапты десеңіз, сұрағыңызға жауапты таба аласыз. Мен телефонымды ар жақта қалдырып кеттім, болмаса сіз үшін тауып бере алатын едім. Рахмет хабарласқаныңызға. Иә, қайтадан хабарласыңыз, біз сіздің қоңырауыңызды күтеміз. Тағы да сұрақтар болса, хабарласыңыздар. Сіздер көріп жатқандай, мен мына жерден міне шамалы орап тастадым, бітірейін деп қалдық. Оған дейін тағы да бір хабарласқан қоңырауымыз бар екен. Алло, байланыстасыз, айта беріңіз, қай қаладансыз, хабарласыңыз, тыңдап тұрмыз. Алло, үзіліп кеткен сияқты, иә? Үзіліп кетіпті. Жақсы, ештеңе етпейді. Біз қазір жұмысты тамамдап қалдық. Енді медеу саған айтатын нәрсем, міне осы екі жағын қазір тоққа тығасасам бола ма? Мына жерден осы мысал тоққа. Жоқ. Неге болмайды? Өйткені олар біріншіден оған ұсақ болады, екіншіден бұлардан тоқ өтпейді ғой. Залалсыздандыру керек, қауіпсіздендіру керек. Яғни бұны алып 220 вольтқа тыға салуға болмайды.
техника, қауіпсіздік техникасы болу керек. Тоғырады. Мүмкін емес, міндетті түрде тоғырады құрметті көрермен. Сондықтан ондайға үлкендермен бірге жасаңыздар, болмаса мынандай кішкентай жайғана батарейкалардан жасасаңыздар болады, егер өздеріңіз істейтін болсаңыздар. Біздің себебі мынау үлкендеу адаптер қолданылатын себебіміз, біз электромагнитімізді сәл мықтылау қылып жасағымыз келеді, және де бұны дұрыстап жасауға, толық техника, қауіпсіздік техникасын сақтау жасауға бізде жетеді неміз. Ал одан бұрын бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Сәлеметсің бе, достым? Алло, байланыстасыз? Қайғаладансыз? Сәлеметсіз бе? Кішкене бассаңыз, бізді жақсырақ естисіз. Алло. Иә, қазір. Аха, басып алайын деді ғой. Иә. Алло. Найзаға соққан кезде магнит тартылыс күші не үшін тартылады? О, естің ба сұрақты? Сұрақ екен. Есімің кім болады сенің, жігіт? Бекзада болады атым. Бекзада? Мхм. Дауысың әдемі екен, балаңның дауысы деп ойлап қалдым. Бекзада, рахмет үлкен сұрағыңа. Мәселен, бірақ найзаға ұрған кезде ешқандай магнитке байланысты ондай процестер байқалмайды. Себебі найзағай ол разряд, былай айтқанда, плюстан минусқа, мысалы, андай киім шешкенде тырс дейді ғой. Болмаса, андай зажигалка күкірттің несін басқанда тырс деген дыбыс шығады, және біз көреміз жер мынандай шырпыны, пук деген. Және сол жер тура сондай мәселе, ол жерде бірақ тоқ күші өте үлкен, керіне өте үлкен болады. Сондықтан не болады? Разряд болады сондай үлкен. Ол жерде бірақ магнитке байланысты ешқандай адамға қауіпті болады. Ешқандай несі жоқ, қатысы жоқ. Біз жақсы. Енді медеу қосайық мынаны. Жақсы. Біз не істедік? Біз мына жерден міне адаптер, бұл жерде көретіндей 12 вольттан 24 вольтқа дейін асыруға болады екен. Және де электромагнитіміз, яғни шегеге оралған мыс сымы. Және сонымен қатар қолтырауынды біз ұстаған себебіміз жай ғана екеуін бір-біріне бүйтіп қосып қояйын дедік та. Жақсы. Бұны негізі изолентамен осылай орап тастауға да болады, бірақ та міндетті емес. Көрейік. Себебі бізде істеп отырған кернеуіміз 12 вольт, одан аспайды. Сондықтан, қане жасап көрейік. 1, 2, 3. Қалзым. Так, мынауымыз бізде бетсек, әне, қосылды ма? Қосылмады? Ма. Қосылмады ма? Қосылмады ма? Қосылмады? Бізде адаптерымыз шамалы істемей тұрса керек, менің түсінгенім бойынша. Я, адаптерымыз істемейін ба, неме деу? Жақсы. Бұндай неде инженер proactive болу керек. Ағылшын тілінен proactive деген ол деген, егер сенде тәжірибе жасағанда бір нәрсе дұрыс кетпейтін болса, соны алдын алу. Соның артынан импровизация болу. Импровизация емес. Алдын алу. Не дұрыс кетпейді мысалы, алдын алу ойлау керек. Мынандай болып қалуы мүмкін, от жанып кетуі мүмкін, тоғырып кетуі мүмкін. Иә. Алдын алу керек. Бір адаптер істемесе, екіншісі бар деген сияқты. Түсіндің ғой? Жақсы. Ондай болатын болса, мына жерден бітіп қосайық. Ал бізде енді хабарласқан келесі көрерменіміз бар екен. Алло, байланыстасыз. Айта беріңіз, сұрағыңызды тыңдап тұрмыз. Сәлеметсіз бе? Есіміңіз кім? Қаракөз. Қай қаладансыз? Астана қаласынан. Қандай қаладан? Астана. Астана қаласынан. Астана қаласынан. Не дейміз? Сәлем айтамыз енді, бізде Астанадамыз. Біз Астана. Жақсы. Айта беріңіз, сұрағыңыз бар ма? Тыңдап тұрмыз. Бар ма бізге қоятын сұрағыңыз? Электромагнитқа алтын жапсады ма? Қалай дейіңіз, қайтадан айтсаңыз. Магнитқа алтын жапсады ма? Қалай қалай? Магнитке алтын жапса ма деген сияқты. Магнитке алтын жапса ма? Өте жақсы сұрақ. Жоқ. Бірақ алтын ол металл емес қой. Алтын ол металл. Металл, бірақ жабыспайтын. Жабыспайды. Неге? Себебі ол металдардың өзі бөлінеді әртүрлі. Мысалы, ферромагнетик деп, сосын тағы да бір түрлері бар. Бірақ та магнитқа магнит жабысатындар, ол тек қана ферромагнетик, яғни магниттік қасиеттері бар ғана заттар. Мысалы, сондықтан алтын жабыспайды. Мысалы, мыстың өзі де жабыспайды, мына қолымдағы мыс жабыспайды. Ал не болса жабысады. Жабыспайды. Так, мынаны болдық. Мынау істемейтін былай алып қояйық қазір шатаспау үшін. Істейтіні бойынша енді мынаны алып бірге тоқта, қоспай тұр. Келісіп жасайық, медеу. Жақсы. Асығыстасың ба сен?
Жақсы, енді бұл электромагниттің бір айырмашылығы неге осы күнге дейін жетті? Себебі біз қосқан кезде ол магнит болады, өшірген кезде жайғана темір болады. Яғни бұл айтқанда, мысалы, сен цехта, заводта, мысалы, істеде бойлайық, я? Темір кетіп бар жатыр, қостың, бам, көтеріп алды, керек затыңды басқа жерге ауыстырды, өшіріп қойдың, жерге түсті қайтадан. Түсіндің ғой? Болмаса кенуларда шамалы көргенсің, мысалы, машиналарды, көліктерді алады, мысалы, көтереді, басқа жерге тастайды оны. Дәл осы құрылғы, инженерлік құрылғы кезінде ойлап табылған, осы күнге дейін өзінің қолданысы бар екен. Тағы да істеп көрейік. Енді мына жерден бізде істейді ма, істемейді ма? Үшінші адаптер бар ма? Иә. Ай, үшінші адаптер жоқ ау. Қане көрейікші. Мысалы бететін болсақ. Жоқ, бізде тоғымыз істемейтін сияқты. Болмаса, мүмкін ар жақта өшіріп қойды ма екен? А? Бізде тоқ жоқ сияқты. Бәлкім өшіріп қойған шығар. А, міне. Көтерілді барлығы. Көрдің ба? Бір сәтте. Жақсы. Міне, қараңыздар, қалай көтеріп жатыр. Көрдіңіз ба? Жақсы. Міне, яғни осы бізде қысқаша жайлап жасалған бізде электромагнит. Қалай жұмыс істейді екен, міне осы көріп тұрсыздар, яғни тоқ өту арқасында бізде осы проводка, то есть сым тетігінен тоқ өтеді. Сол тоқ өтіп бара жатқан кезде өзінің айналасынан магнит өрісін тудырады. Сол магнит өрісі басқа ферромагнетик заттарды, яғни темірден, болаттан жасалған заттарды өзіне тартып ала алады екен. Жұмыс істеу принципі өте қарапайым, түсінікті, және де үйде де істеп көрсеңіздер болады. Ең бастысы істейтін адаптер керек, розетка керек. Және де ата-аналардың көмегі. Міндетті түрде үлкендермен бірге жасаңыздар. Жақсы, енді бізде келесі хабарласқан көрерменіміз бар екен. Байланыстасыз, тыңдап тұрмыз. Сәлеметсіз бе? Алло. Алло, сәлеметсіз бе? Қай қаладансыз? Есіміңіз кім? Алло. Телевизордың дауысын басып қойсаңыз, бізді жақсы естейсіз. Иә, сәлеметсіз бе, қай қаладансыз? Алматы облысынанмын. Аха, жақсы, тыңдап тұрмыз, айта беріңіз. Менің сұрағым бар еді. Есіміңіз кім бірінші? Электронды магнитті қай кезде қолданбайды? Жақсы, рахмет сұрағыңа айналайын. Электромагнитті қай жерде қолданбайды? Көп салады. Ол қолданбайды. Мысалы, қай жерде қолданбайды? Сіз қолданбайсыз. Сен шаңғы тепсең қолданбайсың, сен тамақ істесең қолданбайсың, футбол ойнасаң қолданбайсың, сосын тағы да не? Қажет емес жерде қолданбайсың, қажетті жерде қолданасың. Қажетті қажет емес екенін қайдан білесің? Бұның бар несі, мысалы, мынау қолымда менің жай ғана магнит. Көрдің бе? Неден? Радиодан болмаса, магнитофоннан алынатын. Бұл әр қашанда магнит болып тұрады. Бұны қосып, өшіре алмайсың. Бұл әр қашанда магнит болады. Мысалы, бүйтіп аласың да, бір-біріне тартыла береді әр қашанда. Мысалы, былай қарай. Енді аламайсың. Ал электромагниттің айырмашылығы керек кезде магнит болады, керек емес кезде жай ғана темір болып қалады. Соның арқасында сен керек кезде затты көтере аласың, керек емес кезде түсіп тастай аласың. Электромагниттен. Ал магниттен ондай жоқ. Сол бас айырмашылығы және де жұмыс істеу принципі. Жақсы. Енді біз осы зерттеу арқылы қалай жұмыс істейтініне, принциптарына толық тоқтай алдық деп сенеміз. Құрметті көрермендерге хабар бере алдық деп сенеміз. Иә. Yeah. Жақсы. Онда осы зерттеу жасауға көмектескен STEM орталығына үлкен алғысымызды айтамыз. Иә. Yeah. Соңғы бір тексеру жасап жіберетін болсақ, мысалы менде қазір қосулы тұр. Көріп тұрсыздар ғой. Қосулы тұр. Аламыз да жай бүйтіп әкеліп қосамыз. Міне. Қараңыздар. Көтеріле ма? Көтерілмейді. Шамалы не болып тұр ғой бұл? Көтерілді. Міне. Салмағынан жаңа көтерілді. Ал енді көтерілді. Бұл енді тоқ күшіне байланысты және де берілген кернеуге байланысты. Әрине, кернеу мен тоқ күшін көбейте беретін болсаңыздар, онда сіздердің электромагниттеріңіз де көбірек салмақты ала береді. Бірақ та қауіпсіздік техникасы есте болсын әрқашанда. Әрбір сым тетіктеріңіз изолентамен оралған, сонда үлкендермен бірге жасалу керек бұндай тәжірибелі. Жақсы. Сұрағың бар ма сенде, Медеу? Менде басқа сұрақ жоқ. Барлығы түсінікті болған секілді. Онда тағы да бір мысал келтірейік. Капитан Американы білесің ба? Иә. Yeah. Аха. Сол Marvel комиксінен Капитан Америка. Соның қалқаны бар. Иә, yeah, қолында ұстайды. Қолында. Ол вибраниум деген фантастикалық материалдан жасалған. Инопланетный. Иә. Енді сол мысал Капитан Американы байқайтын болсаң, қолын бүйтеді, сол кезде қалқаны келіп жабыса қалады.
қалай істейді? Ал керек емес кезде лақтырады. Сосын лақтырады, қалқаны барып ұшатты, бәрін қырып келеді мысалы, иә? Сосын келеді қайтып. Сол электромагнитті жұмыс істейді. Керек кезде өшіріп қояды да лақтырады, қалқаны ұшып кетеді. Керек кезде электромагнитті қосады, қалқаны қайтадан тартып алады. Түсіндің бе? Сол сондықтан бұл фантастикада да қолданады. Иә, егер Марвелдің сүйікті көрермендері болса, бүгінгі жақсы сеңіздер керек. Иә. Рахмет. Онда бізбен болғандарыңызға рахмет. Келесі аптада жүздескенше, қош сау болыңыздар. Достар, білесіңдер ғой. Білімді мыңды жеңеді. Қош сау болыңыздар.